Жаңа қала ауданына жұмыс сапары барысында облыс әкімі Ғали Есқали бірқатар әлеуметтік нысандарды аралады. Ауданды ауысумен және электр жарығымен қамтуға қатысты мәселелерді талқылап, Чапаев жаңа қала сайқын автомобиль жолын қайта жаңғырту жұмыстарын қадағалады. Өңір басшысы алдымен аудандық самғау коворкинг орталығын атпасын бұрды. Аталмыш көпшілік нысан 2019 жылы жастар жылы аясында бой көтерген. Жаңа қалалық жастар осында бос уақытын тиімді өткізумен қатар арнайы мамандардан құқықтық, психологиялық, теологиялық, іскерлік бағытта көмек алады. Бұл жерде жастармен қатар зейнеткерлер де бас қосып, үстел теннисі, шахмат, дойбы сияқты спорт түрлерімен айналысады. Ұзақ жылғы бейнетінің зейнетін көріп жүрген қариялар өскелең ұрпаққа ақыл кеңесін беріп, жастарды жаңа бастамаларға жігерлендіріп отырады. Бұдан кейін облыс әкімі ауданды ауызсумен қамту жұмыстарымен танысты. Пайдалануға берілген орталықтандырылған су құбырының жалпы ұзындығы 359 шақырым. Биыл жыл басынан бері ауыл тұрғындары 340 мың текше метрден астам су тұтынған. Егер өткен жылы коммуналдық кәсіпорын 34 миллион теңгеден астам субсидия алса, биыл 47 миллион теңге алған. Қазсушар мекемесінен судың әр текше метрін 202 теңгеге сатып алып, тұтынушыға 175 теңгеге сатады. Бүгінде бағадағы айырмашылыққа байланысты бере жақ пайда болған. Жергілікті атқамінерлер аймақ басшысымен бірге мәселені шешу жолдарын талқылады. Сондай-ақ өңір басшысына тұрмыстық қалдықтарды шығару мен сұрыптау бойынша жобалар таныстырылды. Сенімділік басқаруға конкурс ұйымдастырайын деп жатырмыз. Сол жерде ол бір екі азамат қызығушылық танытып тұр орталықта. Олар сол сантировочный лентасымен бәрімен айналысамыз деп отыр. Сантировочный қымбатқа шығады. Оны просто сол бөліп жинау, соның айналысамыз деп отыр. Жинап и қалаға апарып тұрсаңыз, қалада уже сатып алатын кісілер бар бізде. Сол мәселемен соны ұйымдастыруымыз керек. Барлық аудан орталықтарында, үлкен ауылдарда, мен айттым, пластик жатпау керек қоқыстарда, полигондарда. Бүгінде аудан орталығындағы 58 көшенің 50-і толық жарықтандырылған. 8 көшеде жарық шамдар ішінара орнатылған. Алайда елді мекендерді жарықпен қамту бойынша шешімін күткен мәселе көп. Ең негізгісі, аудандағы электр желілерінің 90%-ның тозығы жеткен. Аудандық электр тарату мекемесінің басшысы 5300 жеке абонентпен 510 заңды тұлғаны, сонымен қатар 148 қыстақты электр жарығымен қамтамасыз етуге 3 арнайы техника аздық ететінін айтады. Ауылда монтерлардың тапшылығы да жағдайды қиындатып отыр екен. Монтерлардың жалақысы қандай? Монтерлардың жалақысы өте өзекті мәселе. 60 мың оклад, қолдарына тиетін 52 мыңдай тиеді. Өте күрделі болып тұр қазір. Ауылдар өкіпті монтер жоқ. Көп жасар ауылында екі монтер екі өтірі жұмыстан шығып кетті. Ғали Есқалиев Чапаев жаңа қала сайқын автожолын қайта жаңарту жұмыстарында қадағалады. Биыл бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 750 миллион теңге бөлінген. Бүгінгі күні ЮНИСЕРФ жауапкершіліктері серіктестігі жеңімпаз атанып, бүгін мердігер өзінің жұмысын бастап кетті. Бүгінгі күнге техниканы жеткізіп, және осы жерде жұмыскерлерді жұмысқа алып, бүгінгі күні дайындық жұмыстарын бастап жатыр. Енді осы жылға биыл жоспарлап отырғанымыз 2 километр асфальт жол саламыз деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар 10 километр айналма жолын дайындап қоямыз. Келесі жылға қажетті материалдармен жабдықтап. Жоба бойынша 61 шақырым жол қайта жаңғыртылуы тиіс. 3 жыл ішінде жаңа қала ауданы орталығынан Жаңағазан ауылына дейін тақтайдай тегіс жол салынбақ. Планируется. Жобаны жүзеге асыруға 120-150 адам жұмылдырылады. Көріп тұрғаныңыздай жұмыстар басталып кетті. Жолдың астыңғы қабатын және қажетті құрылыс материалдарын дайындаудамыз. Биыл 2 шақырым жол салуды және 10 шақырым айналма жол салуды жоспарлап отырмыз. Жол салу жұмыстары ауылдарда да қарқынды жүруде. Жалпы ұзындығы 6 шақырымды құрайтын ауылішілік жолдар мен аяқ жолдар салынуда. В данный момент работу производим. Қазір жаңа қала ауылында көше жолдарын салып жатырмыз. Жұмыстар 85%-ға атқарылды. 6,2 шақырым негізгі көше жолы, 6,5 шақырым аяқ жолдар, су өткізетін құбырлар салынды. Құрылыс жұмыстарын шілдейінің соңында бастадық. Қазан айының ортасына дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда Жаңағала ауданда 600-ден астам адам тұрғын үй кезегінде тұр. Тұрғындардың баспана бабы үшін аудан орталығының шетінде жаңа шағын аудан бой көтеруде. Мұнда 21 пәтерлі 3 қабатты тұрғын үй және 2 пәтерлі 20 тұрғын үй салынуда. 21 пәтерлі 3 қабатты тұрғын үй ол кезекте тұрған азаматтарымызға. Енді мына 40 пәтер ол көпбалалы отбасыларға беріледі деп жоспарлап отырмыз. Енді соның сыртында 204 учаскеге жеке тұрғын үй құрылысын салу үшін учаскеге инфрақұрылым тарту жұмыстары аяқтала келді. Электричество бітті. Енді газ бен суы қазан айында аяқталады деп жоспарлап отырмыз.
Мердігерлер жыл соңына дейін құрылыста аяқтауды жоспарлап отыр. Жаңа пәтерлер кезекте тұрған көппалалы отбасылар мен бюджеттік мекеме қызметкерлеріне берілмек. Өңір басшысы тұрғын үйлер құрылысын мерзімінде және сапалы аяқтауды тапсырды. Бұған қоса кезекте тұрған аудан халқына тұрғын үй салу үшін 204 жер учаскесі берілетін болады. Қазір инженерлік желілер тартылуда. Сапар барысында Ғали Исқалиев жаңа қалалық шаруалармен де кездесті. Шаруа қожалықтарының басшылары субсидиялау мәселесін көтерді. Мынау 7-8 ай болды. Бірінші жинаған АКК күті бәріне де бардық. Документімізді бітіріп келгенде ақша болмай қалады. Қайттан екінші повторный документ жинап отыр. Просроченный документтерімізді. Ода ақша бола ма, болмай ма? Барып АКК-ның басшысына бардық. Ал күтаға аударып береміз дейді. Енді күтадан сұрасақ, екі-үш документ қалды. Ақша пока жоқ дейді. Қаржыландыру мәселесіне келгенде міндетті түрде бұл кісілер инфраструктурамен бірге финансируется еткісі келіп отыр. Пайызды керек. Пайызын екі шаруашылық аяқтап, қазір құжаттарын аудандағы кредитный товариство арқылы аяқтап отыр. Негізгі источник финансирования қазіргі таңда 11,5% пен ДКЗ-ның ақшасы жаңа 6%-ке шығады финансирование субсидия өткенде. Енді АКК-мен сөйлесіп отырдық. Тағы да бұл кісілер емес, жігіттер бар, 10 шақты шаруашылықтар. Бұл кісілер жаңа қазір дайын болғанын осы 11,5% пен қалған жігіттер жылдың аяғына дейін документтерін дайындап, одобрение өткізіп қойсақ, келесі жылдың басында финансирование ашқан кезде сразу жылдың басында финансирование етеміз деп отыр. Ал Қызылоба ауылында Ғали Исқали фельдшерлік акушерлік пунктке барды. 1400 адамға медициналық қызмет көрсетілетін ғимарат күрделі жөндеуді қажет етеді. Медпункт. Кішкене санитарлық нормативке сәйкес келмейді. Медпункт салып берсе, бөлек өзімізге здание, өзімізге бөлек здание салып берсе, ол мектепке қарайды бұл здание қазіргі уақытта. Облыс әкімі бұл мәселенің назарға алынатынын айтты. Сапар соңында ауылдағы жеке балабақшаның жұмысымен танысты. Кәсіпкер бұрынғы мейрамхана ғимаратын балабақшаға лайықтап, мектепке дейінгі білім беру ұйымын ашқан. Динар Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.